Латын әліпбиіне көшуде саяси астар жоқ. Филология ғылымдарының докторы профессор Әділ Ахметовтың пікірі осыған саяды. Нұрсұлтан Назарбаевтың хабар телеарнасына берген сұхбатын көрген қоғам қайраткері елбасының келтірген дәйектерін толығымен қолдайтынын жеткізді. Ахметовтың ойынша, қазір елде шет тілдерін меңгерген жастар саны көп болғандықтан латын әліпбиін меңгеру қиындық туғызбайды. Керісінше, бұл өзгеріс қазақ тілінің келешегі үшін қажет, деді зиялы. Кеше осыған нүкте қойды ғой деген президент. Ешқандай саясатпен қатысы жоқ бұның, деді. Бұл тек қана қазақ тілінің жеке өз басына ғана қатысты. Оған аргументтерін айтты. Ешқандай қиындықты туғызбайды. Әріптердің санын, таңбаларының санын ешқандай өзгертпей, сол күйінде қалдыру керек, ресурстарын пайдалану керек. Экономикалық тұрғыдан үнемді болады. Сонан кейін аударған кезде де үнемді болады. Оның бәрін кеше президент өте жақсы айтты. Түсінікті ғып айтты. Сондықтан біз осы идеяны қолдауымыз керек.